Эфир Таңшолпан жалғастырамыз. Президент алдағы 5 жылдың ішінде кемінде 90 мың жатақхана орны салыну тиіс деген тапсырма берген еді. Қашаннан бастап салынады, қай өңірлерге басымдық беріледі. Осы бір жақсы жаңалықты тарқатып айтуға сұхбат беруге қаржы орталығы акционерлік қоғамы сыртқы коммуникациялар департаментінің директоры Алпамыс Сатыбалдин мырзаны шақырған еді. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Енді тапсырма былтыр берілді дегенмен 2018 жылдан бері осы тарапта, осы бағытта бағдарлама жүзеге асып жатыр. Осы турасында толығырақ айтып өтсеңіз, қазір қанша жатақхана салынды дегендей. Өзіңіз айтып өткендей, жалпы бұл бағдарлама 2018-де өзінің бастауын алған болатын. Өйткені 2018 жылы барлығымызға белгілі 5 әлеуметтік бастама айтылды. 7-20-25 деген секілді мынау Қазақстан бойынша газды енгізу. Және де үшінші бастамасы кем дегенде 75 мың студентке жатақханамен қамтамасыз ету керек болатын. Бұл мәселені шешу үшін бұл білім және ғылым министрлігі қарасты қаржы орталығы екеуі қосыла отырып арнайы біз бағдарлама әзірлеген болатынбыз. Сол бағдарламаға сәйкес кез келген жеке кәсіпкер, кез келген заңды тұлға жатақхана салатын болса, әрбір салынған орынға мемлекеттік тапсырыс, яғни мемлекеттік қаржы бөлінетін болады. Мысалға жаңадан жатақхана салынатын болса, 122 айлық есептік көрсеткіш, яғни ол 374 мың теңге әрбір салынған орынға төленеді. Яғни 500 орын жатақхана болатын болса, 8 жыл төленеді, 8 жылдың ішінде 1,7 миллиард теңге жеке кәсіпкерге төленетін болады. Яғни жалпылама бұл кәсіпкердің шығындарын толықтай жабады. Одан бөлек кәсіпкер мысалға тұрып жатқан студенттен тұрғын ақысын алуға болады. Жалпы бірақ айта кететін жай, жатақхана деген сөздің өзі бізге бір үлкен кедергі болып отыр да бұл жобаны ары қартай жалғастыра беруіне. Өйткені біз жатақхана дегенде көз алдымызға, яғни ой санамызға не келеді? Мынау совет үкіметінің кезінде салынған бетонды қабырғалар, екі қабатты нелер, орын жайлар, және де ол жерде мысалға 4 адам жататын жерге көбінесе 6 немесе 8 адам жатады. Бірақ енді ашық шындық болса да қазіргі таңда да сондай көптеген жоғарғы оқу орындарында жатақхана орны жетіспеушіліктен студенттер шында да солай тұрып жатыр. Өйткені әсіресе мынау Нұр-Сұлтан, Алматы қалаларында пәтер жалдап тұру екінің бірінің қалтасына көтерімді нәрсе емес. Сол себепті көптеген студенттер солай тұрып жатыр. Енді бұл мәселені шешу үшін айтқандай жаңағы бағдарламаны әзірледік. Бірақ айта кететін жай, тек қана жаңадан салу емес, кәсіпкерлер тыңдап отырса құлақтарын алтын сырға, мысалға қонақ үйді де қайта жаңғырту арқылы жатақхана ретінде енгізуге болады. Ондай жағдайда біз әрбір салынған орынға қанша 150 мың теңгедей төлейміз. Яғни ол 8 жылдың ішінде 1,5 миллиард теңге төленеді. Ал Алматы, Нұр-Сұлтан қалаларында былтырғы жылдан бастап бізде құрылыс материалдарының бағасы күрт жоғарылап кетті ғой, және де үйлердің, пәтерлердің де бағасы күрт жоғарылап кетті. Яғни барлық тұрғын үйлер жоғарылғандықтан Алматы, Нұр-Сұлтан қаласында 96-92 айлық есептік көрсеткішке дейін көтердік. Яғни ол мысалға 8 жылдың ішінде 1,3 миллиард теңге төленетін болады. Енді қазіргі таңда қанша жатақхана салынды? Қазіргі таңда 2021 жылдың соңына сәйкес 120-дан астам жатақхана салынды 30364 орынға. Осы 5 әлеуметтік бастамасының аясында. Бірақ мысалға біз бұл бағдарламаны бастағанда 70 мыңнан аса дегенмен 2018 жылы елімізде 82 мың студентке жатақханаға жет болған. Енді одан бері 30 мың орын енді. Есептеп отырсақ 50 мың студентке жатақхана қалу керек еді ғой, бірақ қазіргі таңда 85 мыңнан аса студентке жатақхана керек. 85 мыңнан аса. Яғни өсіп кетті. Өйткені бізде 2000 жылдары бэйби бум болды. 2004 жылы бала туу саны ең пиковый дейді ғой, ең жоғарғы мәзіретіне жетті. Мысалға сол жылы 2004 жылы 400 мыңнан аса бала туды. 2004 жылғы балалар, енді бала деп отырмын, жасөспірімдер, қазіргі таңда бірінші курстың студенттері. 2005 жылы одан да жоғары. Қазіргі таңда шыны керек, ол 70 мың емес, 100 мың, 200 мың орынға да жатақхана салынса, бұл мәселе шешілмейді. Өйткені қазіргі таңда сол 2000 жылы туған балалардың балалары туып жатыр да. Яғни олар да болашақта студент болады. Бірақ енді 2000 мен 2010 жылдары бізде бала туу саны оның алдыңғы жылдарға қарағанда жоғары болғандықтан, осы алдағы 5 жылдың ішінде мысалға былтырда жоғары оқу орындарымен сөйлескенде 1,5 есе студент саны көбірек түсті деді жоғары оқу орындарына. Ал аса мұқтаждық қай өңірлерде байқалады негізінен? Жалпы бағдарлама басында 3 қала болған, яғни Алматы қаласы, Нұр-Сұлтан қаласы және Шымкент қаласы. Алматыда ол таңда 27 мың студентке жатақханаға жет болды, Нұр-Сұлтанда 17 мың, Шымкентте 8 мың.
қазіргі таңда Алматыда енді ең көп жатақхана саны енген қалады Алматы. Бірақ Алматыда қазіргі таңда енді біз 40 мыңға жуық студентке жатақхана қажет. Яғни 50%, 40% осы Алматы қаласында. Бірақ айта кететін жай, мысалға Алматыда ең көп жатақхана енгенменде, қазіргі таңда 40 мың деп отырмыз, бірақ бұл әлі нақты бізге жоғары оқу орындары мен колледждер заңды түрде берген жоқ. Өйткені, мысалға, қалай жатақханаға тапшылық қалай зерттелінеді? Мысалға, студент жоғары оқу орнына түскенде жатақхана керек, керек емес, соны жоғары оқу орны жинайды, ақпаратты білім және ғылым министрлігіне, яғни бізге береді. Бірақ биылғы жылы 2021-дің басында офлайн болғанмен де көптеген студенттердің бірінші курстардың барлығы, мысалы мен өзім де бауырым бірінші курсты оқиды 2004 жылы, ол мысалға онлайн болғандықтан олар жатақхана керек емес деп көбісі берді. Бірақ қазір қайтып офлайнға шықты, осы бір-екі айдың ішінде қайтып бұл мәселе өзінің өзектілігін көрсетіп жатыр. Ал нақты қажеттілік шыны керек қазіргі таңда 86 мыңға да жетіп қалды. 86 мыңға жетіп қалды. Енді бұл бағдарламаның ерекшелігі кәсіпкерлермен жұмыс істеу. Осы алгоритмді айтып берсеңіз, сіздер кәсіпкерлер, енді қызығушылық танытқан кәсіпкерлер өздері келуі мүмкін. Әлде сіздер де өз тараптарыңызды іздейсіздер ме? Біз жалпы бұл жобаны әзірлердің алдында мынау мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасы бар ғой, барлығымызға таңды. Соның заңын біраз зерттедік, мемлекеттік сатып алу порталын зерттедік, соның заңын зерттедік. Шын керек көптеген, енді мен олар жамандап отырғаным емес, бірақ көптеген бюрократиялық моменттер болды ол жерде. Сол бюрократиясын біз кемдетуге барынша аздатуға тырыстық та. Жалпы бұл тетік 5-6 қадамнан тұрады, яғни 6 қадам десек те болады. Бірінші қадам, мысалға сіз кәсіпкерсіз. Сіз кәсіпкер, бізге өтінім жазасыз. Мен, мысалға, жеке жауапкершілігі шектеулі серіктестік, немесе жеке кәсіпкер, 500 орынның жатақхана салайын деп жатырмын деп. Бар жоғы екі ақ құжат бересіз. Салынатын жердің сатып алу шарты, салынатын жердің актісі. Болды екі құжат бізге жеткілікті. Біз сізбен екінші қадам алдын ала шартқа отырамыз. Алдын ала шарт, айтып тұрғанда, жатақхана салынып бітпес бұрын отырады. Яғни бұл сізге гарантия ретінде болады, ал бізге ақшаны жоспарлап қоюға, қаржыны жоспарлауға қажет. Үшінші қадам, сіз өзіңіздің қаржыңыздан жатақхананы салып эксплуатация енгізесіз. Яғни эксплуатация енгізу ақысын аласыз. 500 орынның жатақхана деп мысалға жазылады. Төртінші қадам, біздің тараптан жалғыз ғана талап бар. Салынған жатақхана кем дегенде 20 жыл нысаналы мақсатын өзгертпеу керек. Яғни ол 20 жыл жатақхана болып жұмыс істеу керек кем дегенде. Бесінші қадам, біз сізбен сатып алу порталында келісімшартқа отырамыз. Ешқандай конкурс, мысалы халық арасында атақты тендер деген секілді ештеңе ондай болмайды. Салдыңыз ба, біз сізбен отырамыз. Және де ай сайын салынған орындарға төлеп тұрамыз. Айта кететін жай, бұның бір ерекшеліктері бар. Мысалға сіз кәсіпкер ретінде жатақхананы мүмкін қыркүйек айында салып болатын шығарсыз. Қыркүйек айында енді салынған жатақхананы ешбір студент білмеуі де мүмкін. Және де қыркүйек айында студенттер енді ауылдарынан келгенше, басқа қалалардан көшіп келгенше уақыт та керек. Сол себепті біз алғашқы 12 ай екі еселеп төлейміз. Яғни мысалға сіз 500 орын жатақхана салыңыз, қыркүйек айында сізге 200 студент кірсе, біз сізге 400 студентке төлейміз. 250 кірсе, 500 студентке төлейміз. Мысалға 90 айында сізге 400 студент кірді делік, бірақ бізбен сіздің арамыздағы келісімшарт 500 болғандықтан 400-ге көбейтеміз, бірақ 500-ге төлейміз, өйткені жобалық қуаты ол ғимараттың максималды 500. Және де екінші айта кететін жай, мысалға бізде шілде, тамыз, маусым айларында студенттер каникулға кетеді, сол себепті мамыр айында қанша студент тұрды, сонша студентке төлейтін боламыз. Және де жалпы бұл бағдарлама шығарғанда шыны керек ол кезде бізде бәрімізде енді бұл бағдарламаны шығардық, көптеген кемшіліктері болды. Ол жерде реконструкция деген ұғым болған жоқ, 122 айлық есептік көрсеткіш деген де болған жоқ, 82 айлық есептік көрсеткіш деп есептеген болатынбыз. Сосын бұны жыл сайын біз одан әрі дамытуға тырысып отырмыз да. Мысалға Алматы қаласына 122 айлық есептік көрсеткіш деген жеткіліксіз. Өйткені мысалға Шымкентте жатақхана салу, Алматыда жатақхана салу 500 орындық. Екеуінің шығыны екі түрлі болады. Өйткені Алматыда сейсмикалық 9 балл, яғни оның бетонында көбірек мықтырақ болу керек. Сол себепті
Біз Алматы қаласына 144 айлық есептік көрсеткіш төлейміз 2020 жылдан бастап. Және де екінші айта кететін жай, ең үлкен өзгерістер бізде осы 2020 жылы болды. Мынау Қытай Халық Республикасында коронавирус індеті басталғанда, 2019 жылдың соңында бізге де келетіні белгілі болғандықтан, енді барлық әлемді жаулап жатты ғой. Сол себепті біз өзіміздің заңнамалық актілерімізге, егер де Қазақстанда карантиндік немесе шектеулік талаптар қойылатын болса, және де бұл талаптар онлайн оқуға себепкер болатын болса, онда салынған жатақханалардың әрбір орынға жобалық қуатына байланысты төленеді. Яғни студент тұрсын, тұрмасын, ол жатақханаларға төленетін қылып шештік. Яғни 2020 жылдың қаңтар айынан бастап, 2021 жылдың тамыз айына дейін, яғни 1 жыл 8 ай, ол жатақханаларда студенттер тұрған жоқ. Немесе тұрса бір 10-50 шақты студент қана тұрған шығар, бірақ сонда да ол кәсіпкерлер өзінің шығынын жоғалтқан жоқ. Біз бұл бағдарламаны әзірлегенде және көп деген кәсіпкерлерге айтқанбыз, қонақ үйді салуды қойыңыздар, немесе бар қонақ үйлеріңіз жатақхана қылыңыздар, өйткені ол нарық максималды жауланған нарық, яғни ол жерде бәсекелестік өте жоғары деп. Көп деген енді кәсіпкерлер бізге сенген жоқ десек болады. Енді елімізде өкінішке орай көптеген кәсіпкерлер өкіметпен жұмыс істеп керек емес деген ұғымы бар ғой. Өйткені өкімет біріншіден бюрократ деп түсінеді, екіншіден көптеген подводный камни дейді, яғни білмейтін жерлеріміз де бар деп. Яғни бұл жерде бұл үлкен бір инновациялық жоба десек болады да. Иә, расымен ерекше жоба екен. Өйткені бұл жерде ешқандай коррупция жасау мүмкін емес. Өйткені жатақ алдын ала шарт салынды, негізгі шарт. Яғни бұл жерде тендер ештеңе жоқ. Және де бұның барлығы жалпы есептеуі барлығы оңай. Салынды ма, бір орынға 122 айлық есептік көрсеткіш. Салынды ма, 144 айлық есептік көрсеткіш. Яғни ешқандай бір артық құжат та керек жоқ. Салынды ма, төленеді болды. Сол себепті бізге кішкене қиындау болып жатыр да, сенсек бұл не деген бір керемет нәрсе деген секілді қарайды. Түсіндірсек, ал енді кейбір кәсіпкерлер де бар енді. Кішігірім жатақхана салғысы келетін. Енді мен оларды даттап отқаным жоқ, бірақ дегенмен құжаттамалар дүзу болу керек қой, бірақ бізде көп деген кәсіпкерлер ой, салдым ғой, болды ғой деген секілді да. Енді оның мысалға техпаспорты бар, акт приемкасы бар, оның барлығы сандары бір-бірімен бір жер, бір құжатында екі қабаттық деп жазса, екінші құжатында үш қабаттық деп жазып қоятындар да бар да. Енді мынаны үзеңіз десек, көріп тұрсың ғой айналайын, үш қабаттық жатақхана ғой дейді. Енді мұның құжаты дұрыстау керек, ертең анау келіп тексереді, мынау келіп тексереді десек, сондай да енді өзінің нелері бар, қиыншылықтары бар. Енді дегенмен бірінші кезекте бұл студенттерге, екінші кезекте кәсіпкерлерге тиімді, яғни екі жақты өте тиімді бағдарлама. Расымен де енді президенттің тапсырмасы орындалып, кемі 90 мың жатын орын, бәлкім кәсіпкерлер белсенді араласса одан да көп болуы мүмкін. Уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Толыққанды ақпаратты біздің тиісті бәлкім кәсіпкерлер көріп отырса, қандай бағдарлама екенде бірінші рет естіп отырған болса, ресми сайт бар қаржы орталығының, сол жерде толыққанды барлығы жазылған, телефон нөмірі бар, әлеуметтік желі бар, хабарлассаңыздар болады. Қаржы орталығы акционерлік қоғам сыртқы коммуникациялар департаментінің директоры Алпамыс Сатыбалдин бүгін бізде қонақта болды. Көп рахмет тағы да. Ал қымбатты көрермен, бағдарламамыз сәлден соң жалғасады.